Астана Экспо 2017 компаниясында қайта құру жұмыстары жүріп жатыр. Бүгін басқарма төрағасы Әділбек Жақсыбеков компания ұжымына орынбасары Марлен Жакижановты таныстырды. Сонымен қатар басқарма төрағасының өзге де орынбасарлары атқаратын міндеттер бекітілді. Біріктірілген бір қатар құрылымдық бөлімшелерді есептемегенде ұлттық компанияның департаменттері өзгеріссіз қалды. Естеріңізге сала кетейік, компания басқармасының бұрынғы төрағасы Талғат Ермегияевтің үстінен қылмыстық іс қозғалып, аса ірі көлемде қазына қаржысын қымқырды деп айып тағылған күдікті қазір үй қамақта отыр.